Қырымсыздар эфирде жаңалықтар студияда Шұғыла Сұлтанмахмұдова, Сурда аудармашы Жангүл Жүнісова. Алдымен аңдатпаға кезек берейік. Алғабаста сүйінші жаңалық көп. Қала әкімінің міндетін атқарушы Дмитрий Гариков Алғабас ауылдық округінің тұрғындарымен кездесті. Степной кентінде Ахмет Сафа Хазрет атындағы мешіт ашылды. Мешіт мұнарасының биіктігі 13 метрді құрайды. Бүгін Семей Бөрлі бағыты бойынша ультрамарафон ұйымдастырылды. Қатысушылар 85 шақырымда жүгіріп өтті. Қазақстан Республикасы президенті сайлауына кандидаттардан өтініш қабылдау басталды деп хабарлайды Қазақпарат тілшісі. Сағат 10:35-тегі жағдай бойынша орталық сайлау комиссиясына кандидатты ұсыну өтініші келіп түскен жоқ деді. Орталық сайлау комиссиясының хатшысы Мұхтар Ерман. Айта кетсек, бүгін президент сайлауына кандидаттарды ұсыну басталды. Аталған процесс 11 қазан күні сағат 18:00-де аяқталады. Президенттікке кандидаттарға қойылатын талаптар: Қазақстан Республикасы азаматы болуы, Қазақстан Республикасы аумағы соңғы 15 жыл бойы тұруы, жоғары білімінің болуы, жасы 40-қа толған болуы, белсенді сайлау құқығының болуы, мемлекеттік қызметте немесе сайланбалы лауазымда кемінде 5 жыл жұмыс тәжірибесінің болуы, мемлекеттік тілді еркін меңгеруі. Бұған дейін президентке кандидаттар төлейтін 3 миллион теңге жарна иесіне қандай жағдайда қайтарылатыны туралы хабарлаған едік. Қазақстан Республикасы президентінің әкімдердің халықпен кездесулерін өткізу туралы жарлығына сәйкес тұрғындармен кездесулер жалғасуда. Қаланың жаңа әкімі әлі тағайындалмағандықтан бұл кездесулер Семей қаласы әкімінің міндетін атқарушы Дмитрий Гариковтың қатысуымен Шүлбі Новобаженов Приречный Озерки ауылдық округтерінде өтті. Толығырақ алдағы сюжетте. Алдымен қала әкімінің міндетін атқарушысы Шүлбі ауылдық округіне барды. Кездесу басында жиналғандарға атқарылған жұмыстар мен ағымдағы жылға арналған жоспарлар туралы ақпарат берілді. Кент тұрғындарымен бұрын өткізілген кездесулердің қорытындысы бойынша бірқатар өзекті мәселелер шешілген. Атап айтсақ, Шүлбі кентіндегі Халық банкі филиалы бөлімшесінің жұмысы ERK-2 қазандығы жөнделген. Бюджетті нақтылау кезінде наурыз айында қазандықты ағымдағы жөндеуге 106,8 миллион теңге бөлінген. Есептік баяндамадан кейін Дмитрий Гариков тұрғындардың сұрақтарына жауап берді. Осы жолы шүлбіліктер биліктің ертегі қалашығы балалар алаңын жөндеуге көңіл бөлуін сұрады. Кент тұрғындардың өзекті мәселелерінің бірі жолдың сапасыздығы және көшелердегі жарық. По дорогам мы уже не хотели. Жол мәселесі бойынша біз жыл сайын айтып келеміз. Жылда шешімін таппайды. Сондықтан біз депутаттардың алдында да жолдарды орташа жөндеу жұмыстарын жүргізсін деген мәселе қоямыз. Кенттегі осы жолдарды жөндеп беріңіздерші. Қайта-қайта мемлекеттен сұрата бермей. Содан кейін жарық жөнде. Тек бір-екі жерді ғана емес, жалпы жаңғырту мәселесін қолға алу керек. Себебі жарықты орнатып кетеді. Екі аптадан кейін бізде тағы да жарық өшіп қалады. Саябаққа жарықтарды орнатып қойды. Ол жерде де дұрыс жарықтандыру берілмейді. Осы мәселелерді шешіп берсеңіздер. По дорогам, как я сказал, мы однозначно 20. Жол мәселесі бойынша мен және айтып кеткенде 2023 жылы жолдарды жасаймыз. Ал жалпы жарықтандыру мәселесі де 2023 жылға қарастырылған. 186 көше жарықтандырылады. Бізде банктермен бірлескен бағдарлама бар. Биыл біз тағы 49 көшені және жалпы қала бойынша 350 көшені жарықтандыруды жоспарлап отырмыз. 2023 жылдан бастап бұл бағдарлама өңірлер бойынша іске асырыла бастайды. Бұдан кейін есептік кездесу Новобаженов ауылдық округінде жалғасты. Тұрғындар өткен кездесуде Новобаженов ауылдық округінде жайылымдық жерлердің жетіспеушілігін көтерген. Қала әкімі орынбасарының төрағалығымен комиссия құрылып, мәселені шешу жолдары қаралды. Нәтижесінде 2 жер учаскесі бөлінді. Бұлақ ауылынан 1828 гектар және Новобаженов ауылынан 20 километр қашықтықта мемлекеттік жер қорынан 2507 гектар. Барлығы 12245 гектар. Ауылдық елді мекендердің шекараларын белгілеу жөнінде жерге орналастыру жобалары әзірленді. 2700 бас ірі қара малдан 9 табын, 1500 бас ұсақ малдан 2 отар ұйымдастырылды. Мал жайылымдарда жатыр. Мал суару Шар, Кіші Қарасу өзендерінде жүргізіледі. Ауылдағы ағайының негізгі күнкөрісі мал шаруашылығы болғандықтан, мал етін сатқанда берілетін жеңілдік мәселесі алаңдатады. Ауылдың негізгі қызметі мал шаруашылығы екенін өзіңіз білесіз. Менің қарапайым ғана сұрағым бар. Біз бұрын бір облыс болған сияқтымыз, бірақ Өскемен қаласында ет көтерме бағамен 2 килограмм, ал бізде 8-ден 12 килограммға дейін жеңілдіктер жасалады.
Я хочу сказать, что у нас есть торговые центры, у нас есть. Бізде сауда орталықтары бар. Мысалы, Жоламан, содан кейін Северный сауда саттық логистикалық орталық бар. Онда демалыс күндері 20 тоннаға дейін ет өнімдері сатылады. Ол жерде біздің шаруалар өздерінің еттерін ұнаған бағаларына саталады. Бұл мәселені шешудің бір жолы. Бірақ біз орталық нарықпен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Біз бұл мәселені шешуге тырысамыз. Қала әкімі қызметіне кіріскен сәттен бастап тұрақты негізде қала ауылдық округтер мен кенттер тұрғындарымен кездесулер өткізіліп тұрады. Осы кезеңде 183 көшпелі кездесу, оның ішінде 141 қалада, 42 ауылдық округтерде. Осындай диалог арқылы жиындарда сондай-ақ әлеуметтік желілерді мониторингілеу және жазбаша өтініштерді қарау кезінде түйткілді мәселелер анықталды. Ағымдағы жылы өткізілген кездесулер барысында бірқатар мәселелер бақылауға алынып, кейбірі шешімін тапса, кейбірі қосымша қарауды қажет етеді. Аслан Ертісбаев, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Мемлекет басшысының 2022 жылдың 3 наурызындағы жарлығына сәйкес, әкімдер халықпен жиі кездесуі керектігін атап өткен. Осы мақсатта қала әкімінің қалаға қарасты ауыл тұрғындарымен кездесуі тұрақты түрде жалғасын табуда. Толығырақ бейне материалдан көріңіз. Қала әкімінің міндетін атқарушы Дмитрий Гариков Алғабас ауылдық округінің тұрғындарымен кездесті. Аталмыш шарада атқарылған жұмыстардың реттілігін баяндады. Аядай ауылда бүгінгі күннің өзінде 4370 бас ірі қара, 6773 ұсақ мал, 9082 жылқы, 110 құс бар. 2022 жылы орта есеппен 590 тонна ет, 970 тонна сүт өндірілді. За 8 месяцев текущего года наблюдается положительная динамика социальной. Осы жылдың 8 айында Алғабас ауылдық округінің өткен жылымен салыстырғанда әлеуметтік экономикалық дамуында оң динамика байқалады. Атап айтқанда 2021 жылымен салыстырғанда 2022 жылы бюджет 161,2% ұлғайып, 191,1 миллион теңгені құрады. Жергілікті атқарушы органның негізгі міндеті халықтың әл-ауқаты мен өмір сүру сапасын қамтамасыз ету. Қаланың басты мәселелерінің бірі абаттандыру. Ағымдағы жылы ауылдық округтер мен кенттерді абаттандыруға 129,1 миллион теңге бөлінсе, оның 26,6 миллион теңгесі Алғабас ауылдық округіне бөлінді. Атап айтсақ, балалар ойын алаңын жайластыру үшін 9,1 миллион теңге, футбол алаңын орнатуға 17,5 миллион теңге жұмсалды. Биыл алғабастықтар үшін сүйінші жаңалық көп. Ауыл сыртында балаларға арналған ойын алаң орнатылып, сәбилердің көңілі жат. Сонымен қатар спортқа үйір жастар үшін футбол алаңы орналастырылған. Айта кету керек, ауыл ішінде жаңа құрылыс бой көтеруде. Ішкі жұмысы аяқталуға жақын сыйымдылығы кең кешенде спорт, мәдениет, денсаулық саласының мамандары жайғасатын болады. Осы мамыр айында осы бұрынғы интернат, бұзылған интернатқа 120 миллион теңге ақша бөлінген. Осы мамыр айын, июнь айынан бастап келісім шартпен жұмыс жасап жатыр. Бұнда көшіп келетін 4 мекеме, үстіңгі жағына кітапхана, сосын қарсына жаңа клуб мекемесі көшіп келеді. Одан кейін асты спорт комплекс болады. Онда жаңа күрес залы, ауыр атлетикамен дайындалады балалар, соған дайындап жатырмыз. А екінші жағына мынау ауылымызда амбулатория суық, сондықтан амбулаторияны осы мекемеге көшіріп жатырмыз. Жаңа көріп өттіңіздер, осы айдың аяғына дейін жұмыс толығымен аяқталады. Ауыл тұрғындарының тарапынан қала әкіміне сауал болған жоқ. Ынтымағы жарасқан ағайын жасалған жұмыстарға көңілі толатындығын жеткізді. Дмитрий Гариков ауыл мекемелерінің қысқа дайындығын қадағалап, жылуға сандықтарын тексерді. Мекеме саны ұлғайғандықтан алдағы уақытта жылыту орнында салу жоспарға енгізілетінін айтты. Ақжігіт Абзалбекұлы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Монополиялық жоғары бағаларды белгілеу кезінде үстем жағдайды теріс пайдаланды деген күдікпен ұлттық сараптама және сертификаттау орталығы акционерлік қоғамына қатысты тергеу басталды деп хабарлайды Қазақпарат. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі сәйкестікті растау, сынау, сертификаттау, өнімдермен көрсетілетін қызметтерді декларациялау және метрология өлшем құралдарын салыстырып тексеру және калибрлеу қызметтері нарықтарындағы бәсекелестік жай-күйіне талдау жүргізді. Ұлттық орталық үстем жағдайға ие бола отырып, кейбір қызметтердің бағасын көтерген. Тергеу қорытындысы бойынша ұлттық орталықтың жоғарыда көрсетілген қызметтерге бағаны көтеру жөніндегі іс-әрекеттеріне тиісті баға берілетін болады.
Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлының қатысуымен Семей қаласы Степной кентінде Ахмет Сафа қазірет атындағы мешіт ашылды. Аталған мешіт құрылысы 2021 жылдың қазан айында басталған болатын. Мешіт мұнарасының биіктігі 13 метр. Бұдан бөлек Абай Құнанбайұлы орталық мешітіне апаратын жаяу жүргіншілер көпірі салтанатты түрде ашылды. Степной кентінде жаңа мешіт ашылды. Оған ислам әлемі мойындаған танымал тұлға Ахмет Сафа Хазірет есімі берілді. Ахмет Сафа Хазірет Тыныбай мешітінде қызмет еткен ғалым. 11 тіл біліп, ел игілігі үшін жұмыс жасаған. Мешіттің ашылу салтанатына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы қатысты. Қадірлі ағайын, жастарымызға имандылықты үйретейік. Ла илаха илляллах Мухаммадур Расулла деген калиманы әр қайсымыз жатқа білуіміз керек. Өйткен бұл мұсылмандықтың белгісі. Алланы жалғыз деп тану, пайғамбар Мухаммедті саллаллаху алейхи салам пайғамбар деп мойындау бұл мұсылмандықтың шарты. Бар Алла тағала ниетімізді, тілегімізді қабыл етсін, жұма мұбарақ болсын, жаңа мешітіміз құтты болсын, жамағат пен безенсін, жамағаты ынтымақта болсын. Мешіт қаламыздағы кәсіпкерлердің қолдауымен және халықтың қаржысына тұрғызылған. Ашылу салтанатында оның құрылысына қолдау көрсеткен кәсіпкерлерге Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы атынан алғыс хаттар табысталды. Мешіттің бас имамы болып Рысқали Балтабаев тағайындалды. Бұл жерде бөлмелері жаңағы 100 адам ер адамдарға белгіленді, ішінде дәретханасы бар. Әйел адамдарға жаңағы 30-40 адамды әйел адам ол жаққа бөлек кіріледі, есігі дәретханасы ішінде жекеленген. Алла қаласа енді жоспарлап отырмыз, алдынан қатымхана медресе салсақ деп имамның үйі бұйыртса, мына жақтың бәрінен акиматтан жаңағы тоғай егіп бәрін гүлдендіреміз деп отыр. Бүгін ақ түйенің қарын жарылды дейді ғой, бір қатты қуанған кезде. Сондай күндердің біреуі бізде мұсылман әйелдер одағынан 4-5 әйел жиналып, бәріміз шашуымызды алып, біреу табақпен, біреу қоржынмен солай келіп, мынау тұрған дүйім халыққа шашу шаштық. Мешіттің көбейгені бізге тәртіп әкеледі. Біздің балаларымыз, мынау өсіп келе жатқан немере шөберелеріміздің дендері сау болып, өмірлері ұзақ болып, бұл мешіттер керек. Ахмет Сафа Хазіреті мешіт ашылды. Иншаллах. Аллаға шексіз шүкірлер болсын осы күнге жеткенімізге. Әлхамдулилля, бұл нұр үстіне нұр. Бұл Степной кентінде мешіт болмаған. Алла тағала енді осы мешітімізге Аллахым салиқалы саналы ұрпақтар тәрбиелеуге нәсіп етсін. Намаз оқитын, жүректеріне иман ұялаған жастар, аналар, аталар, ағалар, әжелер бәрі осы жерге жиналуға нәсіп етсін. Сәулеті асқақ, кескіні келбетті, ерекше мешіт үйінің ашылғанына Степной тұрғындары дән риза. Ғимаратқа 100-ден аса адам сияды. Сондай-ақ қасиетті жұма күнінде Абай Құнанбайұлы атындағы орталық мешітке апаратын жаяу жүргіншілерге арналған көпірдің екіншісі ашылды. Қазақстан мұсылман діни басқармасы төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы орталық мешітте семейлік жамағатпен бірге жұма намазын оқыды. Азамат Кәлімбеков, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Семейде 6-шы республикалық 2 жылдыз фестиваль өтті. Ерекше қажеттілігі бар көздері нашар көретін жандар арасында ұйымдастырылған ән байқауына еліміздің 12 аймағынан қатысушылар келген. Екі кезеңде өткен ән фестивалі туралы толығырақ келесі сюжетте. Қаламызда ерекше қажеттілігі бар көздері нашар көретін жандар арасында ән байқауы өтті. Биыл 6-шы мәрте ұйымдастырылған республикалық 2 жұлдыз фестиваліне 12 өңірден қатысушылар келіп бақ сынады. Дәстүрлі шараны ұйымдастыруға қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі мен жеке кәсіпкерлер қолдау білдірген. Байқау барысында өнерпаздар тек жанды дауыста ән шырқады. Жеңімпаздар енді басқа да конкурстарға жіберіп отырамыз. Шетелдерге барып, мысалы Армандастар ансамблі біздегі өнерпаздар Испанияда болды, Грузияда болды, Қырғызстанда, Тәжікстанда және еліміздің түкпір-түкпіріндегі қалалардың барлықтарында гастрольдік сапармен болды. Байқау талаптарына сәйкес қатысушылар екі кезеңде өнер көрсетті. Олар алғашқы кезеңде ән әлемінің королі Шәмші Қалдаяқовтың әндерін әуелете шырқаса, екінші кезеңде еркін тақырыпқа басымдық берді. Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп жатыр. 12 аймақтан келді, 15 аймақтан заявка берді, одан екеуі келе алмай қалды, екі өлкеден келе алмай қалды. Бұл фестивальдің негізгі мақсаты өздерінің
көздер көрмейтін азаматтардың шығармашылық шыңдауын арғарай дамыту. Ұйымдастырушылардың айтуынша, дәстүрлі байқаудың өзіндік талаптары бар. Фестивальдің әр кезеңінде жеңіске жеткен жұп байқауды келесі жылы өз қаласында ұйымдастыру мүмкіндігіне ие болады. Былтырғы Алматы қаласындағы 5-ші республикалық екі жұлдыз ән фестивалінде біздің семейіміздің әнші дуэті Қырым Медетбек пен Серік Айсұлу әнші дуэтіміз жеңімпаз болып оралды. Қатысушылар да осындай шығармашылық байқаудың ұйымдастырылғанына алғыстарын білдіруде. Өнер бәйгесі шабыт беріп, өмірге деген құлшыныстарын арттырады. Ұйымдастырушыларға көп рахмет, Алла разы болсын, осындай бізге мүмкіндік сыйлап жатырған, осылай қоғаммен белсене араласуымызға үлкен үлестерін қосып жатырғандарына көп рахмет. Байқау қорытындысы бойынша Павлодар қаласынан келген Диляра Байсаинова мен Әкімжан Әміртай жұбы бас жүлдені жеңіп алды. Ал Қарағанды қаласының қатысушылары Ольга Лингерт пен Наталья Соколовская бірінші орында, Фарида Бекмағанбетова мен Елена Височинская үшінші орында келенді. Астана қаласынан келген Жанар Әділбекова мен Алина Нұрмағанбетова жұбы екінші орын жеңімпаздар атанды. Бұдан бөлек ән байқауының басқа да қатысушылары көрермендер көзайымы, актерлік шеберлігі үшін, аспаптық шеберлігі үшін аталымдары бойынша марапатталды. Келесі жылы байқау Павлодар қаласында өтеді. Шұғыла Сұлтанмахмұдова, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Абай облысының әкімі Нұрлан Нұрынхаев қазақ күресі және тоғызқұмалақтан әлем кубогінде топ жарған спортшыларды марапаттады. Румынияның Констанца қаласында қазақ күресінен өткен әлем кубогінде полиция қызметкері лейтенант Сафуан Мұратбеков Қазақстан құрамасы сапында 74 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетіп, алтыннан алқа тақса, тағы бір балуан Әсет Ахметжанов 90 келі салмақта жеңімпаз атанды. Әлем кубогінде тоғызқұмалақтан қыздар арасында 15 жасар Аяна Исахан блицта жеңімпаз атанса, рапидте 3-ші орынға ие болды. Облыс әкімі спортшыларды қабылдап, оларды жеңістермен құттықтады. Сонымен қатар еліміздің намысын әлем аренасында абыроймен қорғағандары күллі Қазақстан үшін үлкен абырой екенін жеткізді. Облыс басшысы қазір облыс орталығында көп салалы спорт кешенін салуды жоспарлап отырғандарын жеткізді. Біз спортшыларымызға қолдау көрсетуге әр қашан дайынбыз, деді Нұрлан Нұранхаев. Осы жеңісімді бүкіл қазақ еліне арнап, Абай облысына осындай тұңғыш халықаралық дәрежедегі спорт шеберін орындағаным өте қуаныштымын. Өзім полиция қызметкері болып табыламын. Және де осы жұмысымен спортты әрқашанда бірге ұстап, қос қанат ретінде Абай облысына тарту етем деген ойдан бұл ортақ жеңіс. Абай облысын осы жеңіспен құттықтаймын. Осы Румыния елінде өткен әлем кубогында жеңімпаз атандым. Осы бүгінгі Абай облысына бірінші медалімыз. Енді алдағы жарыстарда осы Абай елін шығаруға, қазағымыздың туын көтеруге арқашан дайынбыз. Бірінші рет Абай облысының намысын қорғап отырмын. Бұл мен үшін өте маңызды. Себебі Абай облысы тек қана құрылды. Болашақта да Абай облысының намысын қорғаймын деген үміттемін. Спортшылар мұнымен тоқтап қалмақ емес. Болашақта ел намысын әлем ареналарында қорғап, Қазақстан туын тек биіктерге көтеретіндіктеріне сендірді. Жиын кезінде спортшылар облыс әкімінің мақтау қағаздарымен және арнайы сыйлықтармен марапатталды. Рүстем Қайратұлы, Семей телеарнасы. Жазушы Мұхтар Әуезовтің 125 жылдық мерейтойына орай бірқатар мәдени және спорттық іс-шаралар ұйымдастырылды. Бүгін Семей Бөрлі бағыты бойынша 85 шақырымдық ультрамарафон өтті. Оған Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің оқытушысы Рамазан Салықжанов қатысып жатыр. Әлеуметтанушы ғалым 85 шақырымды 8 сағатта еңсеру арқылы жазушының мұрасына жас буынның назарын аудартуды мақсат еткен. Толығырақ сюжетте. Күні кеше ультрамарафонның басталуына байланысты Алихан Бөкейхан университетінде пресс-конференция өтті. Оған оқу орнының студенттері, ұстаздық құрам мен Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінен келген қонақтар қатысты. Ол кісі жалғыз жүгірмейді. Ол кісімен бірге біздің университеттің білім алушылары, яғни дене шынықтыру және спорт білім беру бағдарламасында білім алатын студенттер және кафедраның оқытушылары бірге жүгіреді. Ол кісілер енді толық қашықтықты 85 км бірге жүгіріп өтпейді, өйткені бұлдай қашықтықтарға жүгіру үшін арнайы дайындық керек.
арнайы тәжірибе керек, дағды керек. Біздің жаңағы спортшылар 10 километр, 10 шақырымға дейін бірге жүгіріп шығарып салады. Ары қарай қаланың сыртына шыққаннан кейін Рамазан Саттарұлы бөрліге дейін өзі жүгіреді. Студенттер жылай-ақ профессорге өздерін қызықтырған сұрақтар қойып жауап алды. Ашық микрофон форматында өткен бас қосу кезінде Рамазан Салықжанов осы ультрамарафон арқылы ұлы классик, қоғам қайраткері Мұхтар Омарханұлының шығармаларына жаңа буынның назарын аудартуымыз керек деді. Жарыс жолына шығар алдында марафоншылар тұлғаның ескерткішіне тағзым етті. Ұлттық көркем сөздің абызы десек те болады. Бүкіл ұлт руханиятына сарқылмас өзінің үлесін қосқан қаламгер Әуезовтің 125 жылдық мерейтойына қарсы осы жерден біз старт алып отырмыз. Жолдарыңыз болсын. Бүгінгі бұл ультрамарафон бір ерекшелігі ол жарыс емес, бірақ бұл жерде менің өзіммен өзім жарысым. Өзіммен өзім текетіресім. Менің жаңа бір жетістікке жаңа бір деңгейге жетуім. Өйткені осы кезге шейін мен тек қана 6 сағатта 70 км ғана жүгіріп өткен болатын. Ал бүгінгі меже одан көп, одан сәл-пәл қиындау. Десек те жаңағы мына жергілікті халқымның қолдауына байланысты, жерлестеріме байланысты, өзімнің осы кезге дегенге дайындығыма байланысты мен өзіме сенемін. Семей бөрлі бағыты бойынша 85 шақырымдық ультрамарафон Мұхтар Әуезов алаңынан старт алды. Ультрамарафонға қатысушы ғалымды Абай жолына дейін Әлихан Бөкейхан университетінің профессорлық оқытушылық құрамымен студенттер және қала тұрғындары шығарып салды. Айта кетейік, Рамазан Саттарұлы 85 шақырымда 8 сағатта жүгіріп өтті. Рүсем Қайратұлы, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Бүгінге бізге келіп түскен жаңалықтар легі осы, амандықта жүздескенше.